Мен өлең айтпаймын, мен ән айтамын. Мен Жұлдыз FM-де жұмыс жасамаймын, мен Жұлдыз FM-де жұмыс істеймін. Мен үлкен рахмет деп айтпаймын, көп рахмет деп айтамын. Отырыстарда, ой, біздің қыз қазір өлең айтады дегенді жиі естиміз. Бірақ өлең сөз, поэзия. Өлеңді оқиды, ал әнді айтады. Естеріңізде болсын. Қайрат Нұртастың соңғы өлеңін тыңдадың ба демейміз, Қайрат Нұртастың соңғы әнін тыңдадың ба дейміз. Жұмыс істеймін, жұмыс жасаймын. Көпшілік қате айтатын тіркестердің бірі осы. Жұмысты жасамаймыз, жұмысты істейміз. Жасау етістігі белгілі бір затты құрастыру мағынасында айтылады, ал істеу әрекет етуді білдіреді. Яғни мен Жұлдыз FM радиосында жұмыс істеймін. Ал жасау сөзін бір нәрсені жасағанда, құрастырғанда қолданамыз. Мысалы, есік жасау, робот жасау деген сияқты. Үлкен рахмет емес, көп рахмет. Өзіміз күнде айтып, естіп жүрген рахмет үлкен болмайды, көп болады. Үлкен рахмет орысша большое спасибо тіркесінің калькасы, яғни тура аудармасы. Алғыстың үлкен кішісі болмайды, адамға не бір рет алғыс айтасыз, не көп рет алғыс айтасыз. Қарапайым сөз, мұны неге қиындатып жатыр, екеуін де қолдана берсек болады ғой деуіңіз мүмкін. Бірақ жазу және сөйлеу мәдениеті, тіл тазалығы осыдан басталады.